Кәсіпкерлікті дамытудың 2021-2025 жылдарға арналған ұлттық жобасы аясында жұмыспен қамту орталығы 3 бағыт бойынша қысқа мерзімді кәсіптік оқыту ұйымдастыруда. Бағдарламаға халықты жұмыспен қамту орталығында жұмыссыз ретінде тіркелгендер қатыса алады. Центром занятости организуется жұмыспен қамту орталығымен қысқа мерзімді кәсіптік оқыту ұйымдастырылуда. Бұл жұмыс берушінің өтініші бойынша. Жұмыс берушіде өндірістік оқыту немесе еңбек кезет платформасында онлайн оқу. Олары профессионал және Тұран Велдинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен Айтымова жеке кәсіпкерлігінде білім алады. Бекітілген тізім бойынша қысқа мерзімді кәсіптік оқытудан Photoshop дизайнері, Corel Drive дизайнері, аспашы, тігінші, электр және газбен дәнекерлеушілер шаштараз мамандықтарын игере алады. 3 айлық қысқа мерзімді кәсіптік оқытудан өтіп жатқан қатысушыларға мемлекеттік қолдау көрсетіледі. 2022 жылы оқуға жолданғандардың шәкіртақысы адам басына 21787 теңгені құрап отыр. Сондай-ақ медициналық тексеруден өту үшін 6126 теңгені құрайтын бір реттік материалдық көмекте қарастырылған. Ал ауылдық жерлерден оқуға келгендерге тұратын жері мен жол ақысы толық төленеді. Кәсіби оқыту мәселелері бойынша энергетиктер көшесі 62, 112 кабинет немесе 740058 телефонына хабарласуға болады.